Аса көрнекті ақын Мұқағали Мақатаев «Аққулар ұйықтағанда» поэмасына халықтың ұғымындағы қастерлі, киелі болып саналатын аққу құс туралы аңызды негіз етіп алған. Поэманың бас кейіпкері баласының жазылуы үшін барлығына дейін, тіпті ырым тыйымнан, дәстүрден де аттауға бар ана. Ақын кейіпкерін үлкен таңдаудың алдына әкеліп тірейді. Ақыры хал үстінде жатқан баланы аққумен аластасаң, жазылып кетеді деген тәуіптің сөзін үміт еткен бейшара ана аққуға оқ атады. Қиянат жасау арқылы жақсылыққа қол жеткізуге болмайды деген өмір заңы поэманың шешіміне айналған. Ақын бүкіл бір ұлт қастер тұтқан наным сенімдер арқылы табиғатты аялау, жан жануарларға қамқорлық жасау идеясын тағылым етеді.